Ну, а мы в первую очередь, конечно же, будем болеть за нашего казахстанского боксера Серика Тимиржанова, который появляется в зале. Ну и уже здесь, на этом чемпионате мира, у Серика Тимиржанова появились свои, так скажем, новые болельщики, да, персональные болельщики. Но поскольку Серик Тимиржанов многих удивляет, да, и многим нравится его стиль ведения поединков. Ну и 20-летний Рахит Мор из Индии. Ну и вы знаете, очень такая, после его первых поединков, очень богатая, да, на хвалу, на вот такие моменты, конечно же, в адрес индийского боксера. Ну да, перспективные называют, говорят, но для Серика Тимиржанова сейчас самое главное – добыть результат. А результат позволит выйти в четвертьфинал чемпионата мира по боксу. Ну и вот рефери, представитель России, будет работать в ринге. И так начался этот бой. И Серик Тимиржанов сразу, да, забирает центр и оказывает давление. Ну вот первое есть, да, первое попадание джебом. Но длина рук, вы и так это прекрасно знаете, очень, да, такой важный фактор. Но еще нужно уметь работать, да, вот этим самым джебом. И уже понятно, что и тот, и другой примерно соперники одинаковый рост и длина, и размах рук. Хотя может показаться, что у Мора чуточку длиннее руки. Ну да ладно, это сейчас не столь проблематично будет для Серика Тимиржанова. Ну а мы напомним, что Серик Тимиржанов 25 октября, а также 28 октября свои бои провел здесь, в Сербии. И в них он одержал победу сперва над Энх Амаром из Монголии, а затем над Цуцуми из Японии. Ну и продолжает оказывать давление Серик Тимиржанов. Все-таки вот именно он ведет бой, первым номером работает, да, пытается Мор отвечать, вот зажимает соперника в углу, и тут же серия ударов. Вот левый боковой достигает своей цели. Ну и тут же в клинч идет Мор. Ну, понятно, да, тактически не позволяет нашему бойцу, нашему спортсмену развить успех после первого точного попадания. Вот именно в предыдущей ситуации просто идет на соперника Серик Тимиржанов, и причем очень уверен. Смотрится и держится в ринге. Вновь пытается вот с дистанции работать Серик Тимиржанов. Пока что, вот так скажем, больше длинные удары достигают цели. Ну, сейчас и наш соотечественник пропускает удар. Ну, очень уверенно действует, да, Серик Тимиржанов, опуская руки. Движется на соперника. Вот по воздуху Мор работает. Но это, опять-таки, заслуга нашего спортсмена. Вот серия ударов, в том числе по корпусу. Ну что, пока вот такой открытый. Ох, вот сейчас пропускает, к сожалению, Серик Тимиржанов этот удар. Но пока не так страшно. Все-таки это первый всего лишь раунд. Серик Тимиржанов. Казахстан, Казахстан, сейчас скандируют, да, болельщики или присутствующие на арене. Ну что, совсем немного времени остается в первом раунде. Ну, оно уже истекло. Ну, я думаю, понятно и так. Серик Тимиржанов выглядел гораздо убедительнее. Поэтому, если сейчас дожидаться оценок, то победа очевидна. Победа в первом раунде. Мы смотрим. Ну вот, это, так скажем, лишнее доказательство. Да, первый раунд остается за нашим казахстанским боксером. Я, первый раунд 8
Серик Теміржанов 5-0 есебімен өз пайдасын аяқтады. Міне бірінші кезең барысындағы отандасымыздың ұрған соққылары джептермен әдемі жұмыс істеуде, қарсыласын орта жолда тоқтатуда, және осы бір жерде атылып ұмтылып тұрған ұрған құлаштай соққысы апперкот сериялы соққыларында көрдік. Барлығы да діттеген жеріне жетті. Павлодар қаласының өкілі Серик Теміржанов жасы 23-те, ал оның қарсыласы үндістандық боксшы, ол 20 жаста екенін әріптесім айтты. Қазір Серік Теміржановтың құлаштай ұрған соққылары тиген жоқ. Клинч бірден Рахит Мур соққысы өтпесе қарсыласты құшақтай кетеді екен. Дегенмен Серік Теміржановтың шабуылы жалғасуда, шамалы жинақ ойнау керек. Екінші раунд барысында бірінші номермен өте белсенді ойнауда. 2-1 джеб апперкоты да Теміржановтың дәл тиді. Қарсыласына агрессивті бірінші номермен басымдық Серік Теміржановтың еншісінде. Бұл салмақта негізі үндістан құрамасында боксшы алмасқан Кавиндер Бишті осыған дейін өнер көрсететін еді. Енді кеше де айтып жатырмыз, олимпиада ойындарынан кейін барлық елдердің құрамаларында буын алмасу кезеңі өтуде. Ауызша ескерту жасады төреші қарсылас боксшысына, әдемі құлаштай ұрған соққы еді. Серік Теміржановтың қарсыласынан өтіп кетті. Тағы да клинч. Біздің қалған боксшылардың жолын жалғастырып ширек финалға шығады деген ойдамыз. Мордың да міне қазір тағы да Серіктің екі соққысы, одан кейін жалғастыруға да болатын еді, алайда Мор басын бұғып қалды. Төреш тағы да тоқтата кетті. Жақын қашықтық екі боксшы үшін де жақын қашықтық ыңғайсыз екені белгілі. Рохит Серіктің соққыларын күтуде. Апперкот. Тағы да төреші ауызша ескерту жасады. Ресейлік қазы төрелге етіп жатқанды айта кетейік. Бір минуттан шамалы көп уақыт бар екінші кезеңнің аяқталуына. Серік осы жерде аяғымен әдемі ойнады, қарсыласының соққысын еңкейіп өткізіп жібере салды, және сериялы соққылар Теміржанов тарапынан тағы да діттеген жеріне жетті. Осы клинштен қазір қарсыласты итеріп соққымен де шығуға болады. Жоқ, соққысыз төреші тағы да ажыратты, ортаға түсіп джеб. Қарсыластың соққысынан да Серік Теміржанов жақсы шығып кетті осы бір сәтте. Мордың да қолы ұзын екенін көріп тұрсыздар. Ол да осы джеб соққыларымен жұмыс істеуді құп көреді. Белсенділік жағынан екі раунд бойынша енді Серік Теміржанов сөзсіз алда. Тағы да бір апперкот соққысы қарсыласының мына шықшыты тұсынан тиді. Клинч осымен екінші раунд аяқталды. Әріптесім айтып өтті, Серік Теміржанов бірінші айналымда Харку Энхамар моңғолиялық боксшыдан мерей үстем болған еді. Екінші айналымда жастар арасында әлем чемпионатының күміс жүлдегері жапониялық Рейто Цуцумиді жеңді. Тек бір төреші кореялық қазы екінші раундта жеңісті Рахит Морға берген. Қалған 3-4 төреші біздің қазақстандық боксшы жеңіске жетті деп тіркеді. Міне екінші кезең барысындағы ең қызықты сәттер сіздер назарларыңызда. Ал Рахит Мор болса бірінші айналымда эквадорлық Жан Кайседодан айласын асырды. Екінші айналымда Босния және Герцеговина елінің боксшысы Ален Рахимичтен үстем түсіп осы кезеңге өткен болатын еді. Қай жеңгені белгілі, ширек финалда өтеді. Ал ширек финалда бұл боксшылардың қарсысы жаңағы ресейлік Эдуард Савин болады. Шешуші раунд. Енді Теміржан асықпау керек, қатты бір соққы өткізіп алмай, жарақат алып алмай жұдырықтасып шықса да жеңіс біздің ауылда екені анық. Дегенмен Серік қайтар емес, бірінші номермен өзінің құрып алған тактикасынан қайтып жатқан жоқ. Үшінші раундта да белсенді бастады, бірінші болып қарсыласының соққысын өткізді де өзінің бір ұрғаны дәл тиді.
Ангайсыз қарсылас. Теміржановтың енді қолы ұзын ғой. Рахит Мордың да дене бітімі дәл осында екені көріп тұрсыздар. Апперкот соққысы Теміржановтың жақын қашықтықтан енді ұру ыңғайсыздау. Азия чемпионатында өнер көрсетті. Дубайда өткен Серік Теміржанов енді сәтті болды деп айта алмаймыз. Бірінші айналымның өзінде жеңіліп қалды. Оның алдында Шымкентте өткен Қазақстан чемпионатында да бағын сынады. Ал олимпиада ойындарында Ролан Галостан айласын асырған еді. Бірінші айналымда, екінші айналымда атақты британиялық боксшы Дюк Раганға шамасы жетпеді. Сөйтіп олимпиада ойындарын аяқтаған еді. Тағы да клинч, бір жарым минуттай уақыт бар. Ал өткен әлем чемпионатында дәл осы салмақта Қазақстанның намысын Қайрат Ералиев қорғады. Қайрат Ералиев ширек финалда жеңіліс тапқан еді. Содан кейін негізі осы әлем чемпионатына да Қайрат Ералиевтің баруы мүмкін деген мәліметте болды. Тіпті ол Шымкенттегі оқу жаттығу жиындарына да келген еді. Алайда Қайрат Сатжанов бастаған бапкерлер соңында осы Серік Теміржановты қайта апарды. 50 секундтай уақыт бар бұл жекпе-жектің аяқталуына. Әдемі аяғына отыра салды. Серік Теміржан сөйтті де қарсыласының соққысын оңай өткізіп жіберді. Бұл уақыттың бәрі, енді өтіп жатқан уақыттың бәрі Серік үшін пайдалы екені белгілі. Қатты күшті жоғалтудың да қажеті жоқ болды екі раундтан кейін. Енді ойша жалпы біздің отандасымыз келесі айналымда шығар. Джеб соққылары үндістандық боксшының, бірақ барлық бұл соққылардың барлығы да Теміржановтың қолғабына тиді. Міне қазір Серіктің комбинациялық соққысы, біреу тиді кемінде бұл соққының. Раундтың соңы екені белгілі, әдемі аяқтады. Енді Серік Теміржанов жеңді. Жеңді, бірақ төрешілердің қазір нақты шешімін күтейік. Содан кейін содан соң бөркімізді аспанға атып қуанатын боламыз. Жеке бапкері де Серік Теміржановтың осы жерде Қайрат Сатжановтың де командалық есепте қазір Қазақстан ең көп боксшылары бар ұжым. Дәл осылай ары қарайда жалғаса берсе екен деген ниеттеміз. Сонымен төрешілердің шешімі екке бөлінген. Көк бұрыштан шыққан Серік Теміржанов жеңіске жетті. Сөйтіп әлем чемпионатының ширек финалына шықты. Келесі қарсылас Эдуард Савин екенін айта кетейік. Бір төреші ғана соңғы раундта, кореялық төреші ол, соңғы раундта жеңісті Рахит Морға берген. Қалған төрешінің барлығы да Серік Теміржановтың мықты болғанын тіркеді. Ну что же, уважаемые телезрители, мы, конечно же, в первую очередь поздравляем всех болельщиков, всех казахстанцев с этой победой. Ну и поздравляем, конечно же, самого Серика Теміржанова с выходом в четвертьфинал чемпионата мира по боксу. Да, уроженец Павлодара Серик Теміржанов, участник Олимпиады в Токио, здесь продолжает свой победный путь на чемпионате мира в Сербии. Ну и, конечно же, желаем только побед в дальнейших поединках Серику Теміржанову. Ну и, да, Рахит Мор, конечно же, молодой спортсмен. Быть может, если